астанада экс президент нұрсұлтан назарбаевтың немере қайрат қайрат алдының ісі бойынша кезекті сот отырысы басталды айта кету керек сот отырысы онлайн режимде өтті айыпталушы алдының өзі сотқа онлайн қатысты еске сала кетейік қайрат сатып алды қылмыстық кодекстің 195 тоқсан бабы яғни алдау немесе сенімді теріс пайдалану жолымен мүліктік залал келтіру және 189 баб. сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иемденіп алу немесе талан таражға салу бойынша айыпталып жатыр сотқа тартылып жатқан қайрат сатып алды сот отырысы бейне байланыс арқылы туған туыстарымен сөйлесіп олар камераға түспеуді айтты сот отырысы барысында мәлім болғандай қазақ телеком акционерлік қоғамының және көлік сервисі орталығы қаражатын аса ірі көлемде жымқырды деп айыпталып отырған қайрат сатыбалды компанияға келтірген қырық миллиард теңге шығынды өтеуге медициялық келісімге келді айыпталушылардың қорғаушысы олар өз кінәсін мойындайтынын айтты оның ішінде он екі миллиард теңгені қайрат сатыбалды өтейді қалғанын сатыбалдының сыбайластары өтейді онлайн режимде өткен сот отырысынан видео аудио түсірілімді жариялауға шектеу қойылды айыпталып отырған қайрат сатыбалдының бұрынғы әйелі гүлмира сатыбалды да қамауға алынғаны мәлім ол универсиада екі мың он жеті нысандарын жөндеуге бөлінген ақшаны орлады деп айыпталып жатыр тергеу кезінде айыпталушылардың екі жүз миллиард теңгеден яғни бес миллион доллардан астам заңсыз активтері мен қаржысы мемлекетке қайтарылды